Аймақ басшысы Бердік Сапарбаев Сен-Гобен компаниясының Ресейдегі, Украинадағы және ТМД елдеріндегі бас директоры Антуан Пейротпен кездесті. Жиынға облыс әкімінің орынбасарлары, Атамекен аймақты кәсіпкерлер палатасы, Тараз әлеуметтік кәсіпкерлер корпорациясы, Қазақ инвест компаниясының басшылары қатысты. Сен-Гобен компаниясының құрылыс материалдарын шығарумен айналысады. Өткен жылы компания Жамбыл гипстің құрғақ құрылыс қоспалары мен гипс құрылыс тақталарын шығаратын акционерлік қоғамын сатып алды. Өз кезегінде аймақ басшысы зауыттың қарқыны жаман емес екендігін тілге тиек етті. Зауыттың жұмысы жақсы нәтиже беріп жатқанын біз көріп жүрміз. Жұмысшылар жалақыларын уақытында алат, жұмысшылардың саны азайған жоқ. Компания аймақ экономикасының өсуіне өз үлесін қосуда. Мемлекеттік бағдарламалар шеңберінде жергілікті билік бизнеске қолдау көрсетуге дайын. Өңір басшысы жемісті ынтымақтастықтың сенімді негізі болатын үш негізгі мәселені атап өтті. Өнімнің инвестициясының көлемін арттырып, жұмысшылардың жалақысын көбейту деп тілге тиек етті. Бердік Сапарбаев сонымен бірге бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі туралы еске салды. Облыс әкімі инвесторларды Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдығына орайластырылғанын таразға тарту жобасын қолдауға шақырды. Кездесу барысында қызметкерлерді оқыту, біліктілігін арттыру және қайта даярлауға қатысты мәселелер де көтерілді. Антуан Пейру жемісті өзара ынтымақтастыққа дайын екендігін білдірді. Зауытта жаңғырту жоспарлар туралы айтты. Бүгінгі күні зауытта бақылау өткізу пункті жөндеуден өтіп, жаңа жабдықтар сатып алынған. Ал қызметкерлер заманауи құрал жабдықтармен арнайы киімдермен қамтылған, ал қауіпсіздік шаралары жетілдірілген. Компания гипсокартон өндірісін қалпына келтіруге, жаңа жұмыс орындарын ашуға ниетті. Тараптар көлік инфрақұрылымын дамыту мәселелерін де талқылады. Кездесуді қорытындылай келе Бердік Сапарбаев жауапты ведомстволарға жиналыста көтерілген мәселелерді тез арада шешу шараларын қабылдауды тапсырды. Дәурен Долдырбай, Мейірбек Сауранбай, жеті жеті. News.